Масқара балықтар ғой мынау. Масқара, өте көп. Триллион. Мына қараңыздар. Сыйыса алмай тұр мына каналдың ішінде балықтар. Осылай кетіп жатыр. Міне, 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 ал. Анау жаққа шейін. Әлі көп көп, тут несколько дней будет работать здесь. Жайыққа апарып, Жайыққа. Мына Жайыққа ше, мына жерден примерно в среднем 60 километров отсюда до Урала. Бәрі тірі, в основном тірі, 99, 98% тірі балық. Бақсай каналының қасындағы көлшіктерде қалып қойған шабақтарды құтқару жұмыстары бүгін қарқынды басталып кетті. Көп, өте көп. Бір сүзгенде бір шелек. Күш бірлікте екенімізді тағы да бір дәлелдедік. Суды толтырып тониктерге, сосын тоникке малек салып, ары қарай Жайыққа жіберетін болады. Сал, сал, ая, сал, аяма, сал. Шабақтар тониктерге тиеліп, бұйыртса, Жайыққа жіберілетін болады. Айтылған сөз атылған оқпен тең. Балық құтқару жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Нәтиже бар. Жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Көптеген техника, газель, тониктерге, солдаттар бәрі де бар. Бәрі жыбырлап жатыр ма? Бәрі тірі ғой. Жыбырлайды олар. Жыбырлап жатыр. В основном карась балықтар ғой. Карась балықтар. Мына бәрі карась қой да? Сазандар да бар, иә. Еріктілерден ешкім жоқ, әуесқой балықшылардан адам жоқ. Еріктілерден ешкім келмеді. Бәрі солдаттар, мемлекеттік ұйым және рыбоохрананың бастығы Нұрлыбек Гайсин ағамыз осы жерде өзі. Әуесқой балықшылардан адам жоқ. Тониктерге тиелген тонна-тонна балықтар қазір Жайыққа жөнелтіліп, Жайыққа жіберетін болады. Тиелген шабақтар қазір Жайыққа жіберілуде. Бүгін балық құтқару жұмысына 60 адам, 12 техника жұмылдырылды. Бірінші рейсті төгіп, қазір мынау балық қорғау инспекциясының машиналары, пикаптар тонна-тонна тиелген келіп жатыр. Одан бөлек жаңа кооперативтерден газельдер келіп, қазір екінші рейс тиейтін боламыз. Міне. Қазір мынау екінші рейс. Жайық осы жерден примерно 60 километр қашық, туда обратно 120 километрдей болады. Міне. Қазір сағат 5-тің шамасы. Бір рейс жасап келді. Енді мынау қазір екінші рейске кетеді. Жалпы жұмыстар жалғаса береді. Мына балықтардың бәрін сарқып кеткенше шейін. Мамандардың айтуы бойынша бүгінгі құтқарылған шабақтардың саны 1 825 000 данадай құтқарылды деп есептеген. Тағы да келеді. Бірақ сиреп қалды иә біраз, ә? Біраз сирек қой. Аха. Ана дейді бүйтіп атты ғой. Иә, иә, иә. Қара, қара уже. Аха, аха, аха. Ал осымен тамам, бұйыртса, бүгінгі жұмыс аяқталды, бірақ алдағы уақытта да жалғасады бұл жұмыс. Бүгінгі балық құтқару жұмысына келген жігіттерге рахметімді айтқым келеді. Мәселен, ТОО «Евразия рыб» кооперативі, ТОО «Абылайхан», рыбохрана жігіттеріне де және «Қазсушар» мекемесіне, Бақсай ауылдық округінің әкімі бастаған қызметкерлер және де Таңдайдың Қарша Ахмедияров мектебінің қызметкерлері және солдаттарға рахметімді айтқым келеді. Осымен тамам. Баршаңызға ассалаумағалейкум. Аслан Омаров.